Жамбыл облысында жалпы саны 700-ге жуық адам карантинде. Қазір өңірге және Тараз қаласына кіріп шығуға шектеу қойылған. Сондай-ақ аймақта сауда орталықтары, саябақтар, монша кешендері азық-түліктен басқа заттар сатылатын базарлар жұмысын тоқтатты. Ал соған қарамастан төтенше жағдай кезінде той жасап сауық құратындар да тыйылмай тұр. Жамбыл облысында коронавирус инфекциясын 3 адам жұқтырған, ал олармен бүгінгі күнге дейін тығыз байланыста болған 53 адам анықталып отыр. Індетке шалдыққандар мен қарым-қатынаста болған азаматтар қазір инфекциялық стационарға оқшауланды. Эпидемияның алдын алу бағытында облыс пен Тараз қаласына кіріп шығуға шектеу қойылған. Тек транзиттік азық-түлік тауарларын тасымалдайтын көліктерге ғана қатынауға рұқсат берілген. Полицейлер күшейтілген тәртіппен жұмыс істеп жатыр. Қазір аймақта жұқпалы аурудың таралуына жол бермеу үшін 16 блок бекет қойылған. Тәртіп сақшылары жүргізушілер мен жолаушыларды және автокөліктерді тексеріп жатыр. Сондай-ақ аймақта сауда орталықтары, саябақтар, монша кешендері азық-түліктен басқа заттар сатылатын базарлар жұмысын тоқтатты. Қоғамдық тамақтанатын орындар мен 500-ге тарта кафе мен мейрамханалар жабылды. Тек көтерме азық-түлік сауда орындары, қоймалар мен базарлар, супермаркеттер мен дәріханалар ғана қалыпты жағдайда жұмыс істеп тұр. Жергілікті билік өкілдері жұртты аса қажеттіліксіз көшеге шықпауға шақырып отыр. Ал кәмелеттік жасқа толмағандарға ата-анасының қадағалауынсыз жүруге мүлдем рұқсат жоқ. Айта кету керек, облыста жалған ақпар тарату дерегі жиілеген. Полицейлер жалған ақпар таратқандардың бірін қолға түсірді. Облыстық полиция департаменті берген мәліметке сәйкес, ол әлеуметтік желі арқылы 30 наурыз дүйсенбіден бастап шу ресми карантинге жабылады деген хабарлама таратқан. Жедел іздестіру шаралары жүргізіліп, заңды бұзған адам анықталды. Ол Шу қаласының 34 жастағы тұрғыны болып шықты. Қазір ұсталған әйел істегенін мойындады. Оның үстінен төтенше жағдай кезінде жалған ақпар таратқан үшін қылмыстық іс қозғалды. Енді ол заң аясында жауапқа тартылатын болады. Бұл дерек бойынша Қылмыстық кодексінің 274-ші бабымен сотқа дейінгі тергеп тексеру басталған. Аталған баптың санкциясына сәйкес 3 жылдан 7 жылға дейін бостандығын шектеу немесе осы мерзімге бас бостандығынан айыру жазасы көзделген. Полиция департаменті тұрғындардан тек ресми мәліметтерге сенуді сұрайды. Елімізде жарияланған төтенше жағдайға қарамастан той жасап көпшілік іс-шаралар өткізу тыйылмай тұр. Өңірде осындай тағы екі дерек тіркелді. Жуалы ауданының қос тұрғыны коронавирус инфекциясынан сақтануға бағытталған шектеуді пысқырмай, қыз ұзатып көкпар өткізген. Қазір 46 жастағы әйел үйіне қонақ шақырып құда күткен үшін әкімшілік жауапқа тартылып отыр. Оған 10 айлықтық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынды. Ал Нұрлыкент ауылының тұрғыны ауылдастарын жинап көкпар өткізген үшін қамалды. Ол осылайша 6-шы ұлының өмірге келуін атап өтпек болған көрінеді. Режимді бұзған азамат 7 тәулікке қамауға алынды. Облыста соңғы бірнеше тәулікте қауіпті дертті жұқтыру дерегі тіркелген жоқ. Дәрігерлердің айтуынша карантиндегілердің жағдайы қалыпты. Руслан Бақытбекұлы, Бақытжан Бапаев, Руслан Ахатілла, Жамбыл облысы, Хабар 24.